Ливияның Бенгази қаласында ұлттық армияның 43 инженері қаза тапты, тағы 27-сі жараланған. Барлығы абайсызда ланкестер жасырған минаға түскен. Бұл туралы Синху агенттігі хабарлайды. Жергілікті әскерилердің айтуынша аймақта жазымнан қаза тапқан бейбіт тұрғындардың да қатар артып отыр. Соңғы 10 күн ішінде минаға түскен 19 адам көз жұмды. Дені көше бойындағы базарда тұратын саудагерлер. Бұған дейін жергілікті билік жауынгерлер шаһарды жарылғыштан толық тазаламайынша тұрғындарға үйден шықпауға кеңес берген. Айта кетейік, Ливияның ұлттық әскері ланкестер бақылауындағы Бенгази қаласын азат етуге 2014 жылы кірісті. 5 шілдеде олар шаһарды толықтай өз бақылауына алғанын жариялады. Енді жауынгерлер қала көшелерін ланкестер жасырған минадан тазартып жатыр.